армысыздар, құрметтелі көремен тікелей эфирде орта толсын. Хабарымызды бастамас бұрын, бүгінгі тақырыпқа тоқтала кетейін. Жалпы, дарынды шәкірт білімді ұстаздан. Яғни, бұрындары біздің балаларымыз тек қана мұғалім, заңгер боламын, экономика саласына барамын десе, қазіргі таңда барлық балаларымыз білімге, ғылымға құштар болып жатыр. Және заман талабына сай көптеген мүмкіндіктер жасалып жатыр. Осы жөнде әңгімемізді толығымен тақырыпымызды ашатын боламыз. Тақырыпты бастамас бұрын бейне сюжетке назар аударыңыздар, әңгімемізге тұздық болсын. Аймұрат Жеткізгенпен Султан Сәрсенбаев құрастырған сайт Skin Saver деп аталады. Сайт негізінен дерматологтар мен медициналық оқу орындарының студенттеріне арналған. Қызметі адам денесіне шыққан бөртіктің неден пайда болғанын анықтау. Ол үшін сайтқа бөртпенің суреті енгізіледі, ал бағдарламалық код оның қандай ауру екенін анықтап береді. Медициналық специалист қандай да бір дертте өзі анықтай алмайым немесе күмән болған кезде осы сайтқа енгізіп, өзінің пациентіндегі бүртікті енгізіп, және де осы сайт арқылы дертті нақтылап, анықтауға мүмкіндік алады. Сайт қазір 9 түрлі дерматологиялық дертті анықтай алады. Болашақта оқушылар тізімді ұлғайтып, деректер санын арттырып, сайттың ауруды анықтау сапасын көтеруді көздеп отыр. Ол үшін Аймұрат пен Султан ақтаулық дерматологтар кеңесіне де жүгінген. Оқушылар сайт туралы ойын айтып келгенде оларды құптадым, өйткені әзірге Қазақстанда бұл сайттың баламасы жоқ, ерекше жоба. Болашақ мамандығында осы саламен байланыстыратын Аймұрат пен Султан бұл жобасымен республикалық ғылыми жобалар байқауына қатысуды да көздеп отыр. Қазір сол үшін сайттың базасын толықтырып жатыр. Құрметтелі көрімендер, бейне сюжеттен жаңа ғана өзіңіз көргендей, жаңашылдық туралы шәкірттеріміз, яғни оқушылар өздері толығырақ әдемілеп тұрып айтып беретін болады, студияға шақырған болатынбыз. Таныстыра кетейін, қош келдіңіздер. Ақмарал Амалбекова мұғалім, және де Аймұрат пен Султан, қош келдіңдер. Ал енді дарынды шәкірт білімді ұстаздан деп жатамыз. Қазіргі балаларымыз алғыр. Қазіргі балалар техникаға жақын, білімге, ғылымға құштар. Осыны ары қарай шыңдап, осыны қабілетін анықтап, таны отырып, мұғалімдер ары қарай балаларды жетелеп алып кету керек. Осы тақырыпқа бүгінгі не айтасыз? Дарынды бала шынымен де білікті ұстаздан ба? Мен енді саламатсыздарма, енді менің ойымша, дарынды бала ол білікті ұстаздан деп ойлаймын, себебі мұғалім өзінің бағыт-бағдарын білу керек, өзінің бірінші бағыт-бағдарын, және де оқушыға беретін бағыт-бағдарын нақтылап көрсетіп беру керек деп ойлаймын. Сіздің алдыңызға Аймұрат пен Султан 5 жыл бұрын осы мектеп ашылған кезде бүлдіршін болып, жайған оқушы болып келді. Сол кезде қандай бір қабілеттерін ерекше байқадыңыз? Осы оқушылардың ерекше қабілеттері ол ынталары. Техникаға деген жақындығы, және де осы информатика пәне деген қызығушылығы. Содан кейін өздерің жұмыстарын тыңғылықты қылып, аяғына дейін әкеліп, аяқтап жасап жатқандығы сонымен байқалды. Жалпы балалар көп бір өздері айтып жатар. Өздері көптеген бір байқауларға қатысты мектептің, ғылыми жобаларға қатысты өздері айтып жатыр. Түсінікті, иә. Ал Султан мен Аймұрат, сіздер енді 5 жыл бұрын осы мектепке алғаш рет табалдырған аттап келген кезде, қандай оймен, қандай арманмен келдіңіздер? Жалпы осы ең бірінші рет назарбаев ескеріне келудің бір мақсаты ол жаңадай бір білім алу мақсаты. Мен кішкентай кезден бастап осы білімге деген құштарлығы өзімде болды, сол сезім болды. Және де осы Назарбаев зияткерлік мектебіне түскеннен бастап, сол білімге құштарлық деген сезімді мен ары қарай жетілдіріп, ары қарай дамытып кеттім. Және де бұл Назарбаев зияткерлік түскеннен мен мың алғыс менің ата-анамға, өткені ол 6 сынып кезінде ешкім бала ондай заттыралы ойламайды шыны керек. Және де біздің ата-аналарымыз бағдар беріп, осы Назарбаев зияткерлігіне түс, сен болашағына жақсы болады деген сеніммен мені сол Назарбаев зияткерлігіне берді. Султан, сен мысалы 5 жыл бұрын осы мектепке түскен кезде, 5 жылдан кейін сайтты ашып, осылай көпшілікке танымал боламын деп ойладың ба?
Жоқ, мен информатиканы 7-ші сыныпта келгенде жақсы көрмедім ондай көп. Көбінесе биология, химияны жақсы көрдім. Бірақ сосын информатика өте жақсы пән екенін түсіндім. Және сайтты жасауға мақсат қойдым Аймұратпен бірге. Екеуіңіз сыныптасыздар? Иә, сыныптасыз. Осы сайтты ашуға қанша уақыт кетті сіздерге? Жалпы осы сайттың идеясы жылдың басында келді екеуімізге. Өткен жылдың басында бізде жыл сайын ғылыми жобалардың сайысы болады. Жыл сайын бүкіл республика бойынша. Және де сол ғылыми жобалар сайысына қатысу мақсатында біз әртүрлі идеяларды ортаға тастап бастадық. Және де уақыт өте келе біз дәл осы дерматологиялық жетістіктерді анықтайтын қандай да бір қосымша немесе сайт ойлап табуға шешім қабылдадық. Және де осы жылдан басынан бері қазіргі уақытқа дейін осы сайтты жетілдіріп тек арға алға жетілдіріп дамытып келатырмыз. Неліктен осы жаңағы терідегі ауруларды зерттеп бастадыңыз? Басқа бір жағынан қарауға болатын ба еді? Жалпы бұл сайттың жасау принципі өте қарапайым. Бұл сайт жасанды интеллект принципінде әдісінде жұмыс жасайды. Және де осы жасанды интеллект әртүрлі салаларда қолдануы мүмкін. Біз бұл саланы, бұл жасанды интеллектті медицина қолдануы басты себебі бұл медицина, бұл социологиялық сала деп айтуға болады. Және де осы медицина саласын дамыта келе біз тек өзімізге ғана пайда жасамай, қоғамға да пайда жасауды көздедік. Және де тап осы сайт жасау арқылы біздің Қазақстанда қатты дамымай келе жатқан дерматологиялық зерттеу саласын алып, сол ары қарай жетілдіру дегенге мақсат қойдық өз алдымызда. Түсінікті. Ақмарал ханым, енді балалардың осындай сайт ашып, ғылыми жобаға қатысып жатқаны түсінікті болды, ал осы жоба алдағы уақытта оларға қандай мүмкіндік береді, қандай жолдар ашады? Енді біздер енді өзіміз жоспар қойып отырмыз балаларға да. Балалардың алдында қойған мақсаттары да соның барлығы орындалады деп үміттенеміз. Құдай бұйырса енді бұлар оқуға түседі, ары қарай бір маман иесі болады, өздерінің болашақтарын IT жаңағы саласымен байланыстырғысы келіп отыр. Енді бұл осы жобаны ары қарай дамытып, осы жобаға патент алу, ол біздің ең бастысы қазіргі мақсатымыз, ең басты мақсатымыз. Жол ашу деген сұрағыңызға жауап беретін болсақ, бұл бір кәдімгі бір стартап идея ретінде. Біздер егер де патент алатын болсақ, ертең осы идеяларын олар сатуға мүмкіндік болады. Яғни дайын бір кәсіп. Иә, кәсіп. Ал енді жалпы қазіргі таңда осындай жобалар, осындай сайттар бізге қажет пе? Қажет, себебі оқушылар осы тақырыпты таңдаған кезде біздер ең бастысы осы біздің халық туралы ойладық. Себебі қазір барлығы цифрленген. Осы қазіргі таңда пандемия жәнегі режимінде біздерде енді үйден көбісі шыққан жоқ, шығуға мүмкіндіктер болған жоқ. Сондықтан барлығына қол жетімді болсын деп осы телефоннан да шығуға мүмкіндік болатындай қалып осы сайтты ойлап тапты. Түсінікті. Ал енді алдыңызға келген балалар міне осындай 5 жылдан кейін сайт ашып отыр, осындай бір жаңа кәсіптерді дайындап беріп отыр басқа адамдарға, жалпы балалардың білімге, ғылымға деген құштарлығын қалай оятуға болады? Бізді қарап отырған ата-аналарға кеңес болсын. Жақсы. Енді жалпы біздің алдымызға енді 7-ші сыныпқа оқушылар келеді. Олар енді жан-жақты мектептерде оқиды. Сондықтан барлығы енді бір сыныпқа жиналғаннан кейін кішкене үйренеді бір-біріне деген. Бұл содан кейін бізде енді ең бірінші рөл ол, негізгі рөл ол мұғалімнің рөлі. Себебі ол оқушылардың әрқайсысын танып біліп, танысып, өзінің жаңа ішіндегі қабілеттерін ашып, ашу үшін оны жұмыстануымыз керек. Біздер енді жалпы оқушылар келгенде оқушылармен әңгімелесеміз, мектепішілік шаралар өте көп. Содан кейін өзіміздің мектеп жәнегі 5 жыл болды ғой мектепіміз ашылғанына. Жеткен жетістіктермен таныстырамыз, балаларға кездесулер әртүрлі. Жәнегі жобалармен, қандай олимпиадалармен, жәнегі мектепімізде қандай ғылыми жәнегі бағытында болатын жәнегі шаралар, солармен таныстырып, қызықтырып, өз содан кейін сол
отырған кезде, оқушылармен әңгімелесіп отырған кезде, сол кезде байқалады. Қай оқушы, қайсына еді, барқысы келіп отыр, екемі бар, соның барлығы. Содан кейін бізде енді оқушылар алдымызға келгенде, біздер кураторлар, мектеп кураторлары бар, және де мектеп психолог қызметі бар. Сол кісілермен бірге бірлесіп, даму траекториясын, оқушының даму траекториясын құрастырып, содан кейін ол даму траекториясына қарап отырып, біз баланың қабілетін біле аламыз. Мысалы, ол енді білеміз, кинестетик деген оқушыларымыз бар, енді қабылдау формаларына қарағанда, ақпаратты қабылдау формаларында, ол жерде кинестетик, жәнегі визуал деген оқушылар бар. Сондықтан енді әр оқушыға жәнегі, қалай түсіп, жекелей өзіміз жеке, жеке-жеке жұмыстанамыз әр оқушымен. Сол осындай жұмыстар. Ал енді Султан Аймұрат, сіздерге осы мектептегі оқу қалай қызықты, несімен қызықты, қанша тіл үйрендіңіздер? Мектепте бізге көптеген мүмкіндіктер береді. Мысал үшін кітапханада көптеген кітаптар бар. Сол біздің қызығымызды арттырады. Және де біздің пәндерімізде көптеген практика бар. Мысалы үшін физикада эксперименттер жасаймыз, информатикада сайт, программалар жасаймыз, сөйтіп қызығымызды арттырады. Иә, жылына қанша кітап оқисыз? 5-6-ан оқитшамыз, өзім. Өзіңіздің бағытыңызға қарай? Иә. Қай тілде? Алшын, орша, және, жоқ, қазақша оқымын. Қазақша оқымайсын. Бұл енді өзіңнің біліміңді ұштастыру үшін жылына неше кітап оқылу керек негізі? Негізгі біз мектепте енді 100 кітап жобасы жұмыс жасап жатыр. Сондықтан енді оқушыларға ол тізімдерін барлығы берілген, мұғалімдер де оқиды. Яғни теорияға басымдық беріледі ме, немесе практикаға ма? Тәжірибе. Бірге ұштастырып. Иә, ұштастырып жүргізіледі. Аймұрат, сенің? Жалпы осыны ажырап жеткен мектебімде маған ең ұнайтын нәрсесі бұл біздің білім алуға деген, тек білім алуға емес, бізді адам ретінде нағыз азамат ретінде қалыптастырудағы мүмкіндіктерді ұнайды. Өйткені бір жақтан алатын болса, біз мектеп, бізге білім алуға көп мүмкіндіктер еді. Оның ішінде Султан айтып кеткендей, көп деген кітаптар бар, кітапхана, екіншіден бұл әртүрлі эксперименттер, практикалық жұмыстар. Үшіншіден ол біздің ұстаздарымыз. Өйткені білікті ұстаздарымыз бізге тек білім бере қоймай, бізге нағыз тәлімгер болып, бізге бағытын көрсетеді. Енді екінші, бізді адам азамат ретінде қалыптастыратын нәрсе, бұл біздің мектепте патриотизмге, өз еліне деген құрметке, өз еліне деген махаббатқа үйретеді. Өйткені қазіргі таңда біздің мектебіміздің басты мақсатымыз бұл елімізді дамытып келе, болашақ қазақстандық интеллигенцияны тәрбиелеу. Және де мен ойлаймын, Султан екемізде болашақта осы Қазақстанның IT саласы, медицина саласын дамытатын нағыз бір азамат болып шығамыз деп кәміл сенемін. Бәрекелді, иә, біз де сенеміз. Ал енді бұрын таңертеңнен кешке дейін оқитын едіңіз мектепте. Қазір онлайн режимге ауыстыңыз. Қайтып офлайнға ауыстық. Осы 90-да қайтадан офлайн режимге ауыстырдыңыз. Ал енді онлайн режим мен офлайн режимнің біліміңізге деген кішкене кедергілері бар ма? Немесе өзіңізбен өзіңіз болып жаңағы ғылыми жобамен айналысуға көбірек уақыт табылады ма? Жалпы онлайн режимін қарастырсақ, онлайн бұл мен ойымша оқушыға көптеген мүмкіндік береді. Өйткені онлайн кезінде оқушы үйде отырып, осы компьютер алдында, ар жағында, компьютер арғы мониторында ұстазбен бірде бір қалады. Және де осы сабақты оқиын ба, оқымайын ба деген сенім ол оқушының өзінен шығады деп ойлаймын. Өйткені егер оқушы шынымен де білімге құштар болса, ол осы онлайн режимін жақсы жақта қолданып, мысалы Султан екеміз осы онлайн режим арқылы бізде көптеген бос уақытымыз болғандықтан осы сайт құрастырып шығуға талпындық, және де осы құрастырдық. Және де осы көп уақыттың арқасында біз тек қана сабақ оқудан басқа біздің болашақ мамамызға деген керек нәрселерді біліп, керек ақпараттарды өзімізге сіңірдік.
Түсінікті. Ал енді осы уақытқа дейін, мысал, сайттан бөлек, басқа да жобалар жарыққа шықты ғой. Жасадыңыздар, басқа да сайыстарға қатыстыңыздар. Қатыстық, иә. Соның ішіндегі ең бір өзіңізге жақын, ең бір осы дұрыс жоба болды, осыны ары қарай жетілдіруге болады деген жобаны айта кетсеңіз. Осы бір жыл бұрын мен осы Маңғыстау облысында өткен, Ақтау қаласында өткен Каспи стартап байқауына қатыстым. Және бұл байқау стартаптар байқауы, әртүрлі бүкіл біздің өңірден, тек қана біздің өңірден емес, бүкіл Қазақстаннан оқушылар жиналып, өз идеяларын тастап, осы жүре алдында көрсетеді. Енді сол байқау кезінде мен өзімнің жасаған жобамды шынымен де сүйдім. Бұл жобаның басты мақсаты бұл қандай да бір мүгедек адамдарға, қолы жоқ адамдарға протез ретінде жасап шығу. Бұл протездің басты айырмашылығы, кәдімгі протездерді алсақ, бұл протездер өте қымбат болады. Именно роботталған протездер алсақ. Ал мен жасап шыққым келген протезім ол 3D принтер әдісінде жұмыс жасап, яғни 3D принтер арқылы өзінің құрамдас бөліктерін шығарып, және де бүйтіп құрастырып, бір жақтан ол шынымен де арзан болады, және екінші жақтан ол көптеген функциялары болады. Және де бұл жобаны қазіргі таңда мен ары қарай жалғастырғым келеді. Өйткені бұл бірінші жақтан ол қоғамға керек, қажет жоба деп ойлаймын. Сол. Бәрекелді, ісіңе сәттілік тілейміз. Ал енді Султан, өзің жобаларымен бөлісе кетсең. Мен де Аймұрат сияқты Каспиан стартап конкурсына қатыстым. Және де мен робототехникаға қатыстым. Және екі салалардан мен бизнес идеяларды білдім, мүмкін стартаптарды. Және де робототехникадан мүмкіндік проекттерді құрдым. Бәрекелді. Енді Ақмарал ханым. Әзірбе жинаған ғой. Осындай бір кішкене қоса кетейін. Енді оқушылар, ой, мен жеңе алмайым деген оқушылар көп, мысалы. Сол үшін олар қалып қояды жаңа қатысудан да. Сондықтан кішкене бала өз-өзіне сенімді болу керек. Ол да қасындағы тәлімгерге байланысты, ол мұғалім. Сондықтан енді оқушылар, егер де қатысып жатсаңыздар, қатысып жатса да, олар қатысу үшін кішкене қатысқаннан кейін тәжірибе алам. Егер де мен жеңе алмасам да, мен тәжірибе алам, мен бәрібір өз-өзімді жеңдім деген үмітпен бару керек, қатысу керек. Бәрекелді, иә, енді сіздің оқушыларыңыздың оза шауып жатқандары тек қана Султан мен Аймұрат емес қой. Сол жетістікке жеткен балаларыңызбен тағы да бір мақтанып алыңызшы. Елге, өзінің дамуына, елдің дамуына өзің үлесін қосып жатқан балаларыңыз туралы айта кетсеңіз. Енді ондай жетістікке жеткен оқушылар тәуекел бар, енді көпшілік, бірақ енді бір айта кететін бір оқушым бар. Былтыр Infomatrix деген халықаралық ғылыми жобалар байқауы өткізілді Алматы қаласында. Сол жерде енді 5-6 осы Орта Азияның мемлекеттері қатысып отырды, сол халықаралық болғаннан кейін. Сол жерде оқушым 3-ші орын алды, енді жүлдегер болып. Оның жәнегі жобасы осы Маңғыстау қаласындағы, осы, ой, біздің Ақтау қаласындағы жәнегі отбасылар бізде жәнегі көмекке мұқтаж. Жағдайы төмен оқушыларға көмек ретінде ол мобильді жәнегі бағдарламаны ойлап тапты. Содан ол да барлық осы біздің тұрғындарға қолайлы және қол жетінді болды. Сол жерде ол 3-ші орын алып, соны ерекше айтып кеткім келеді. Енді ол оқушы бітіріп кетті. Қазір IT саласында, Алматы қаласында Сулейман Демирел университетінде оқып жалғастырып жатыр. Түсінікті, иә. Осындай бір мақтанарлық оқушыларыңызды айта отырып, балаларға мотивация бересіз бе, немесе оларды қалай жігерлендіріп отырасыз? Енді бастысы оқушыларға енді жобаны алар алдында оқушылармен жәнегі біздер үнемі түрде үзбей үздіксіз кездесулер өткізіп отырамыз, сөйлесіп отырамыз. Егер де офлайн болсын, онлайн болсын, оқушыларға кішкене енді демеу беріп отыру керек та. Балалар, мысалы, қазіргі балалар, иә, мен жеңем деген көп ондай бала жоқ. Мен қазір мен жеңем, мен осы тақырыпты алдым,
мен ары қарай мен жеңіп кетем деп оқушылар сондай балалар саны аз да. Көбісі балалар өз бойында бойындағы сенімділікті жоғалтып алған ба, енді өзімнің жәнегі жұмыс тәжірибеме қарай. Сондықтан оқушыларға бастысы бойларына сіңдіретін ол көшбасшылық. Ол өз осы жасаған ісіне өз жауап бере алса, ол көшбасшы жәнегі өзінің бір осындай қабілетін ары қарай өз-өзінде, өз бойында, өз-өзін реттеу, осы көшбасшылық қабілетін ары қарай өзін дамытса, онда ол жеңеді деп ойлаймын. Бәрекелді. Бүгінгі тақырыбымыз дарынды бала, дарынды шәкірт, білімді ұстаздан деп отырмыз. Бұлақ көрсең көзін аш дейді. Баланың қандай да бір кішкентай қабілетін көріп қалып жатса, мұғалім немесе ата-ана оны ары қарай жетелей берсе, осы жетелегенге көніп, балалар да өзінің мүмкіндіктерін ары қарай аша берсе, міне осындай бір жақсы жаңалықтар көптеп шыға беретіні сөзсіз. Ал енді тақырыпты хабардың басынан бастап айтып отырған сайтымыз туралы Аймұрат пен Сұлтаннан сұрап көрейікші. Сайтты біздің көрермендерімізге көрсете кетсеңіздер, қалай жұмыс жасайды, не істеу керек, одан кім не біледі деген сұрақтарға. Мен көрермендерге көрсеткім келетін сайттың аты бұл SkinSaver. Басындағы жаңалықта көргендіктей, бұл дерматологиялық дерттерді анықтауға арналған сайт. Бұл сайт толығымен жасақталып болды. Қазақстанда толығымен жасақталып тұрды, толығымен жұмыс жасайды. Ары қарай біз бұл сайтты тек қана дамыта келе, қандай да бір республикалық немесе халықаралық деңгейге де шығарып, осы патент алып, стартап өзін кәсіміз ретінде істейміз керек. Көрсететініне мына жерде айта кететін сайт тоғыз түрлі дерматологиялық дерттерді анықтай алады. Және де қазіргі таңда біз кез келген бір суретті алып, мына жердегі батырманы басамыз. Батырман басқаннан кейін қандай да бір уақыт күтіп, осы жерде бұл суретте көрсетілген дерттің атын шығарып береді. Дәл мында қазіргі таңда меланома дерті көрсетілген. Және де осы батырман басқаннан кейін біз мына жерде меланома диагнозын айтып шықты. Неден пайда болды, не қалай шықты, соның барлығы жазылады. Оның барлығы біз болашақта қосқымыз келеді. Қазіргі таңда бұл айтқанда медициналық мамандарға тікелей бағытталған сайт ретінде қарастырдық. Өйткені қандай медициналық мамандар өзінің диагнозын әртүрлі анализдардан, әртүрлі сынамалардан біле алады. Яғни өзіне қандай да бір сенімсіздік пайда болса, осы сайт арқылы мамандар пациенттің дертінің суретін енгізіп, осы батырманы басып, қандай да бір диагнозды шығара алады. Осы арқылы өзінің айтқан заты шындық па, шындық емес па, ажыратуға мүмкіндік алады. Бәрекелді. Түсінікті. Істеріңізге сәттілік тілейміз. Бізге көрермендерден жақсы-жақсы пікірлер келіп жатыр. Жарайсыздар, бәрекелді деген. Және де өте керемет, болашағымызда осындай қазақтың балалары көбейе берсін. Жарайсыздар, тек қана алға дейді. Ал жігіттер, шынымен де мұндай бір жақсы жаңалықты дүниеге алып келіп жатырсыздар. Ары қарай дамытыңыздар, ары қарай толықтырыңыздар. Халыққа бір игілігі тисін деп, сіздерге шынымен де тек қана алға деген сәттілік тілеп отырмыз. Ақмарал ханым, үлкен рахмет, студияға келіп, осындай бір жаңалығыңызбен бөлісіп, балалардың, дарынды баланың білімді ұстаздан, білімді ұстаз арқылы дарынды бала шығатын түсіндіріп айтып кеткеніңізге үлкен рахмет, жұмысыңызға табыс тілейміз. Құрметті телекөрермендер, бізбен бірге болыңыздар, хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Ал әзірге бір сергіп алайық, бейне клипке назар аударыңыздар. Байланып қалған гүлін сені
Құрметтілі көрімендер, хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Дарында шәкірт бәлімді ұстаздан тақырыбын біз тағы да бір қонақтар легімен жалғастырғымыз келіп отыр. Тағы да осы мектептің оқушысы және мұғалімі жаңа бір өздерінің жобаларымен таныстыра кетеді, өздерінің білімдермен тағы да ғылымға деген құштарлығымен өлсе отырады. Қош келдіңіздер. Мәди Медет мұғалім және де Диана оқушымыз, қош келдіңіздер. Алдыңызда тұрған мынадай бір қызық аппарат бар екен, оны сәл кенірек сұрап жатармын, хорошо. Ал енді дарынды бала, дарынды шәкірт, білімді ұстаздан деп айтамыз ба, немесе баланың қабілетіне қарай ұстаздың жетелеуі, ұстаздың тек қана демеп жүру маңызды ма? Мен ойымша негізі барлық ұстазға байланысты ойлаймын. Себебі егер ұстаз деген өзін пәнді сүйдіріп білсе, өзін бірінші сүйдіріп білсе, оқушысын, және ол пәнді сүйіп біледі деп ойлаймын. Дәл осы сөзді маған өзі дос балам айтқан, негізі мұғалім болмастан бұрын. Сол сөздер қатты әсер етті маған, сол себептен енді сол немен принциппен осы қазір уақытпен жүрмін енді. Ал Диананың қабілетін қалай байқадыңыз? Негізі ол кездейсоқ болды, бәрі случайно кездейсоқ болды, ол бәрі мектеп іріктеу болады. Сосын негізі оны жетекшісі мен болған жоқпын басында. Мөлдір дейтін екінші жетекшісі бар тағыда. Сол маған көмек сұрап келіп, идея сұрап, сосын өз идеяны айттым сол кезде. Сосын ол айтты, екінші жетекшісі жаза қойын ба дейді саған. Соның ретінде, сосын жазылып кеттім, басында идеяны айттым. Сол жерде сол бірге бәріміз бірге жұмыс жасап кеттік сол сәттен бастап. Диана туралы не айтамыз? Диана өте... Мақтайықшы оқушымызда. Мақтауға тұрарлық қой? Өте тұрарлық, жақсы қыз. Бұлай қарап отырсаңыз, негізінде проектінің өзі емес оқушының өзіне қалай қорғаны байланысты бар еді. Негізінде қалай представить етеді, даже бар ғой, сізге айтайын, қарапайым нәрсені үлкен нәрсе қылып шығаратын оқушысы ол. Бәрі өз қолында ол, негізінде оқушының қолында. Оқушының идеясы, фантазиясы, бәрі өз қолында деп ойлаймын. Мұғалім тек оған жолын бағытын көрсетеді, оған қайда жүретін. И осы оқушы ары-арыта алып кетеді деп ойлаймын сол жерде. Ал Диана, енді өзіңе сөз кезегін берейік, жалпы осы мектепке келгенде дәл осындай проект алып шығамын, осындай жасаймын деген ой болды ма сенде? Әрине болған жоқ. Себебі басын алғашында Назарбаев зияткерлік мектебіне түскен кезде менің ең басты міндетім сол үздік оқушы болып қалу мақсатым сондай болған болатын. Әрине мен осы жобам жасаудың мен мектебімнің қосқан үлесі, ұстазымның қосқан үлесі өте көп. Менің ойымша, егер де Назарбаев зияткерлік мектебіне оқушы талантты болып түсетін болса, онда көптеген мүмкіндіктер ашылып, ол міндетті түрде бір биіктерден көрінеді деп ойлаймын.
Инде мен басында жобаны алып шыққым келді, алайда қандай технология болады, нені ойлап табам деген ой болды. Содан кейін енді өзімнің тәжірибемен, карантин уақытында келген идеямен слай жасалынған дүние. Бұл не? Бұл Hydro Splinker X деген робот. Енді бұл жайғана макетті, негізі бұл деген республикалық байқауға дайындалып, өзінің детальдары шашауқы жатқан болатын. Сіздер сынарынай қайты жинау келдік. Негізі бұл тек қана макетті, біз қазіргі оны кәдімгі корпусы бар машина ретінде жасап шығар жатырмыз. Бәрекелді. Ал функциясы қандай? Функциясы осы жерде көрсетілген ылғалдылық датчик арқылы түсіп, ылғалдылығын өлшейді топырақтың. Ол және көтеріліп, егер сол жер құрғақ болса, қажетінше суарылады. Егер де ол жер ылғалы жеткілікті болса, онда ол жер арғарай өзінің робот жұмысын жалғастыра береді. Ол деген үш неден тұрады. Біріншісі машина, ол өзі жүріп, қозғалып, адамның көмегінсіз жүреді, өзі тоқтайды. Және екіншісі ол жаңа ылғалдылық датчигі, үшіншісі автосору жүйесі. Бәрекелді. Ал енді менің ойыма бір сыймай отырған сұрақ, қыз бала неліктен мынадай бір көлікке қызықты? Басқа идея емес, именно осы идея саған қалай келді? Мен деген өзім жалпы 8-9 сыныптарда жаңағы бағдарламалау тілдерінде код жазуға өте қатты қызықтым. Өзім басында түсінбегеніммен ары қарай өзім жаңа емтихан тапсыратын кезде кәдімгідей дайындалып, кәдімгідей бір 100%-ға тапсырып шыққан болатын. Сол кезде өзімнің бір қандай да бір жақсы көретін ісім екенін түсіндім. Содан кейін осындай бір технологияны ойлап таптым келді. Одан кейін ары қарай уже шабытпен осылай жасалды. Ал Мәди мырза, енді сіздің алдыңызға оқушы дайын проект, дайын жобасы барлығы бір әдемі құрылыммен дайын болып келеді ме, немесе менде мынадай бір идея бар, соны қалай жүзеге асыруға болады, көмектеріңіз қажет деп келеді ме? Екіншісі немен келеді басында. Сол айтқандай, жаңа маған көмекпен келді, негізі басында басқаша бір айтып болды, негізі мен өз ойымды ұқсым, өзінен білесінде. Үшеміз ақылдасып отырып, соны қалай ойға жетті, өзім әлесе жеткізді ақылдасық сонымен. Бір-ек күнде ақылдастық, әңгімен шыны керек, екі аптаға уақыт қалыпты, соны неге этап қару, нештер арасында. Біз уақыт қатты қызылды, өзінемен оқушыға көмектесіп, қалайда орын алып отырсым келді, көмектесім келді. Екі апта ішінде отырып, аяқ не істеп, Диана өз идеясын айтты, мен қалай жетілдіруге көмектестім, қойсын, не қолданатын, не жазатын, оған не себептен деп, қандай код программа қолданатын, қандай платформа қолданатын, бәрі үйреттіп, түсіндіріп. Екі апта ішінде түнімен ұйықтамай не істемей, осы мәлесін жеткізді енді, бұл айтқаны. Бәрекелді, біздің тікелей эфир барақшада да қосылған, көп деген тілектер келіп жатыр. Алға, Диана, жарайсың, бейіктен көріне бер. Диана, бастаған жобаң іске аса берсін, жарайсың, дейді. Рахмет, көп-көп. Енді сәттілік тілейміз әрине. Ал енді осындай бір балалардың қабілетін, білімге деген құштарлығын, ғылымға деген бір қызығушылығын, атана қалай байқауы қажет? Негіз ол жастайына басталады оқушын. Конструктор жинағын, қарапайым конструктор жинағын өзіне біліп тұрады оқушын. Баланы қызығама, қызықпайма ондай заттарға. Негізі мен кішкентай кезімде өзім балдармен ойнайтын, біз андай пистолет болды, ағашпен істейді да, рогатка сияқты резинка тартамыз, бірдеме атсатын еді, сонымен қолдан істейтін соның бәрін. Сондай қарапайым нәрсені қызығушылықтарын адам біліне бастайды деп ойлаймын, сол жерден бастап, кішкентай кезі ойыннан бастап. Ол қатты андай таңдап отырған несі емес, бірақ қызығып тұрып істейді да сол затты. Уже сол кезден бастап, сол баланың андай сондайға несі бар, құштарлығы бар екенін біліне келеді, байқауға болады деп ойлаймын. Иә, шынымен де осындай балаларға, дарынды балаларға бірден бір мүмкіндік беріп отырған Назарбаев зияткерлік мектебі туралы кішкене айта кетейікші. Осы облыста ашылғанына алғаш болып ашылғаны 5 жылдан асты. Енді облыс ғылымы мен біліміне қосқан үлесі туралы айта кетсеңіз. Облыс білімі мен ғылымы жөнінде ме? Айта кетерлік, енді өте мен өзім кіргеніме 1 жылдан асты, 1 жыл 6 ай болды осы жұмыс жасап жатқаныма. Негізі Атыраудан асып келдім, Атырау Назарбаев мектебінен. Жалпы осы облысқа көптеген мысалы жобалар шықты деп ойлаймын мен, осы мектептерден оқытушылар шығып жатқан. Мысалы осы айтекелер осы проекттің өзінде біршама үлес қосады деп ойлаймын, біздің облыс өте құрғақ, не өте күнді, былай айтқанмен де ыссы жер. Енді осындай жобалар шығып жатқан білмеймін, бәрін айта кете бермеймін енді, бірақ екі үшеуін білемін де, былай айтқанмен өте зор үлесін қосты деп ойлаймын сол себептен осындай жобалар.
5 жылдан бері енді шынымен де білім алу, осы мектепте білім алуға көптеген оқушылар талпынып жатады. Өзің қай жылы келдің, Диана? Мен осыдан 3 жыл бұрын 7-ші сыныпта келіп түстің. Сол кезде оқушыға қандай талаптар қойылады? Міндеттірде мұндай бір қолында жоба болу керек пе, немесе басқа да бір талаптар? Әрине жоқ. Ол кезде біз өзінің емтиханынан өттік. Ол 2 күнде созылады. Бірінші күні тілдерден, бірінші күні тілдерден және математика, екінші күні логикалық жағынан қарайтын болады. Яғни баланың тек қана тілдік және өзінің жаңа мектептік білімі емес, оның сыни ойлауы, сыни тұрғыдан қарауы деген сияқты оның критерийлері де бар. Сондықтан да логикалық тапсырмалар да беріледі. Егер де сондай бір жобамен айналысам дейтін болса, ол болашақта баланың өзінің таңдауы. Бірақ алайда әрине біздің мектепте барлық мүмкіндіктер берілген, барлық жағдайлар жасалған. Сондықтан да осы жылы да біздің мектепте 7-ші сыныптарды шақырып жатыр біздің мектепке. Сондықтан барлық маңғыстаулықтар осы мүмкіндікті жіберіп алмай, емтихан тапсырып көру керек деп ойлаймын. Бұл мектеп сенің өзіңнің таңдауың ба, немесе ата-анаңның қолдауымен осында келдің бе? Өзімнің таңдауым. Себебі мен өзім 11-ші мамандырылған физико-математикалық мектепте оқыған болатынмын. Оқу үлгерім өте жақсы болды, және мен бір сабақ оқығанды өте қатты жақсы көретінмін. Математикаға өте қатты жақын болдым өзім. Сондықтан да менің бірден бір мақсаттарымның бірі осы Назарбаев зияткерлік мектебіне түсу болды. Және сол мақсатыма жеттім. Бәрекелді. Ал қазір енді неше тіл үйреніп жатсың? Қазіргі таңда өзім 4 тілді үйреніп жатырмын. Енді 4 тіл болғанда 3-ші сол қазақ тілі, орыс тілі және ағылшын тілі. Және де өзім түрік тілін үйреніп жатырмын. Және одан бөлек мектепте қытай тіліндегі курстарға да қатысып жүрем. Бәрекелді. Осыншама тілді біліп, осындай бір жобаларды ойластырып, қазірден осындай бір жақсы деңгейдесің. Ал енді алдағы уақытқа жоспарың қандай? Енді бұйырса осы жобаны жетілдіріп, машинаның деңгейіне, роботтың деңгейіне жеткізіп, оны қолданысқа енгізгім келеді. Әрине, ең бірінші сол біздің мектептің жылыжайында қолданысқа енгізгім келеді. Сол жылыжайда өздігіме жұмыс жасайтын робот ретінде қалса екен деген ойым бар. Және ары қарай әрине өзімнің оқу орындарына документтерімді тапсырып, IELTS дейді, және де SAT деген көптеген экзамендер бар. Солардың барлығын тапсырып, енді соларға дайындалып. Елдегі жоғары оқу орны ма, немесе шетелге көзқарасыңыз? Менің ойымша шетелге барып оқып, сол жерде керекті білімдерді алып, осы үлкен деңгейге жеткеннен кейін келіп Қазақстандағы, сол Қазақстанға тарату, я болмаса, сол бір жағынан Қазақстанды дамыту керек деп ойлаймын. Бәрекелді. Ісіңе сәттілік тілейміз. Ойлаған осы жоспарларың, армандарың барлығы орындалсын. Бәрекелді. Қазіргі балалар шынымен де осындай алғыр. Қазіргі балалар басқаша ойлайды. Біздің кезіміздегі, мысалы, біздің құрдастарымыз басқаша ойласа, қазіргі балалардың осындай бір ойлары терең, көзқарасы жан жақты. Ал Мәди Мырза, енді сіздің алдыңызға келіп отырған осындай оқушылардың, осындай жобалардың болашағы бар немесе жоғын қалай анықтап отырасыз? Идеясы өзіне байланысты болады басында. Айта келеді ғой, енді осылай істеу керек. Мен оны болашағы бар дегенде идеялар айтып келеді маған, бірақ мен қарайын да, сен таңдайын да, плагиат бар ма, жоқ па, егер бар жат болса, мен оған айтамын, бірден өзгерту керек онда. Мысалы, бар жаттан тағы да қосып шығару үстіне бірдеме деп. Дополнительная функция дейді ғой, айтқаны. Қалай айтсам, оқушының өзін өзіне байланысты болады, қалай келіп тұрады, мотивациямен келіп тұрады, былай айтқанмен. Ағай осыны істейікші деп бар ғой. Сол кезде түсінемін де ол кішкене болашағы бар деп. Сол кезде түсінемін. Оқушының өзіне байланысты болады негізінен басында. Сенемін ғой. Өзі сенімсіз болып, идеясына сенімсіз болып тұрса, сондай моменттерде білмеймін ағай деп бір сұрар ғой, мен сразу білемін ол арады болмайды. Ал егер ағай істейік, мен қалай да шығады десе, бір сеніп тұрамын да оқушыға, өз проекті сенетіне. Ал енді тың дүниені шығару, бұл енді үлкен жұмыс қой. Сыншы көп болады, неше түрлі пікірлер естіп жатасыздар. Соған қалай төтеп бересіз? Пікірлерге ма? Әр адам мысалы өзінің жолын өтеді ғой, айтқанмен өзінің театры көз олар істеп жатқан нәрсені біз істемей олар қалай айтсам болады, істемей жатқан затты біз істеп жатсақ, енді әрине пікір болады ол жерінде. Әрине көптеген адамдар қарсы болады оған,
бірақ адам өз арманына сенсе, өзінің несіне мақсаты анық болса, алдына қойып тұрған қалай жетеді деп ойлаймын сол мақсатына. Қазіргі таңда бұл әрине жай ғана макет. Бұның түріне қарап та бір тың дүние, тың технология деп те айтуға келмейді. Бірақ оның жұмыс жасаған кезінде көрген кезде ғана адамдар ма деп таңғалып, оның жаңағы жүрген кезінде өзі суарып, өзі өлшеген кезінде ғана сол жұмысты көрген кезде ғана таңғалады. Енді білмеймін, бұл ертең шынымен де машина болып шығады. Мен саған мынандай сұрақ қойғым келеді. Мысалы, тың дүниені, басқа бір жаңадан ойыңа келген идеяны алып шығу үшін, жасау үшін бойдағы қорқыныштан қалай арылуға болады? Білмеймін. Сенің ойыңда да бір үрей, қорқыныш, сенімсіздік болды ма? Әрине, ең басында бұл идеяны мен негізі атамның далада гүл суар жүргенінен келген болатын. Күнде суарғанда мен көретін кейбір жерлердің құрғап қалады, кейбір жер әлі де ылғал, кейбір өсімдіктер сол көп суарғаннан өліп қалады, ал кейбір өсімдіктер тіптен солып тұрады да, көп суарса да. Сол анализдің әсерінен маған шабыт туындады да. Бірақ әрине, мен басында бұл жобаны бастадым, содан кейін мектепшілікке қатысуға ұсыныс тастадым мұғалімнің тарапынан. Сол кезде мен өте қатты қобалжыдым. Алғашында онлайн болғаннан кейін өте қатты жаңағы камерамен отырдық. Сол кезде де маған айтқан болатын, енді әл жаңалықта жоқ деген кезде мен түсіндім де, ойдым ешқандай орын алмаған шығармын деген сияқты. Бірақ содан кейін маған айтқан кезде мен сондай бір мотивация шабыт алып, ары қарай өзім жұмысым жасағым келеді. Сондықтан да айтқым келеді, ешқандай қорықпау керек. Егер қолынан келетін дүние болса, ол міндетті түрде ол бір жерден болсын, бір жерден шығады. Егер де сіз өзіңізге сенімді болсаңыз, сенімсіз болған жағдайда да сізге мұғалім міндетті түрде көмектеседі. Бала сенімсіз болса, онда мұғалімнің тарапынан қолдау керек, және үйдегі отырған ата-ананың тарапынан да қолдау керек. Менің отбасымның қосқан үлесі де өте көп. Олардың үйге келгендегі айтқан жылы сөздері, күнде қолдап, сенің қолыңнан келеді деп, күнде жаңағы презентацияға жатқан кезде жан удачи дегеннің өзі өте бір білмеймін, бір сенімдікті, бір ұялды деп ойлаймын. Бәрекелді. Диананың осы сөзімен, осы пікірімен ғана біздің тақырыбымызды қорытындылауға келеді. Дарынды шәкірт білімді ұстаздан болады, ал енді ұстаздың да алдына жай ғана бала келетін болса, таланты көріне бермесе, оны да жетелеу қиын әрине. Сондықтан барлығы бір-бірімен әдемі үйлесімдікте деп ойлаймыз. Диана, барлық ісіңе, алдағы жоспарларыңа сәттілік тілейміз, тек қана биіктен көріне бер. Ал Мәди мырза, сізге де үлкен рахмет, осындай жақсы, талантты, дарынды балаларды біздің қоғамға, елдің дамуына үлесін қосуға итермелеп жетелей беріңіздер. Үлкен рахмет. Құрметті телекөрермендер, бүгінгі тақырыбымыз осымен аяқталды. Ертең дәл осындай уақытта өздеріңізбен кездесетін боламыз. Тікелей эфирде жүздескенше аман есен болыңыздар.